Балалар, сиыр үй жануарларының бірі. Адамға өте пайдалы мал. Сиыр 4 түліктің бірі болып саналады. Сиырдың ең басты пайдасы сүт. Сүттен айран, қаймақ, құрт, түрлі тағамдар жасайды. Соның ішінде біз бүгін құртты жасаймыз. Балалар, мен сиырды сауатын кезде осы сөздерді айтамын. Сонда сиыр мол сүт береді. И сиырым тыныш тұр, ақ сүтіңді бере ғой, берекеміз арта берсін, мол ырысқа тола ғой. И сиырым жануарым, сүт бер бізге қарағым. Ал енді сиырымызды сауып келдік. Енді сүтімізді сүзгішпен сүзіп, пісіріп аламыз. Сүтім тасымасын, ырысымыз кемімесін, ақ береке үйге толсын деп сүтімізді пісіріп аламыз. Енді піскен сүтімізді ыдысқа құйып аламыз да, суығаннан кейін айран құйып, ашытып қоямыз. Сүт айран болу үшін жылылап орап қоямыз. Міне сүтіміз айран болды. Айранды пісіп, майын аламыз да, айранды қапқа құйып қоямыз. Қапқа құйған айранымыз сүзбе болады. Сүзбеден құрт жасаймыз. Мына сүзбеден құрт жасау үшін бұған мен тұзды қосып, әбден елеп, иін қандырып алып, құрт жасап отырмын. Құртты жасау үшін сүзбеден алып, домалақтап жасаймыз. Ал енді сендер де сүзбеден алып, құрт жасап көріңдер. Қандай әдемі құрттар жасадық. Ал енді бүгін біз сендермен құрттың жасалу жолдарын зерттедік.